Мен Шолпанмын. Мынау шай осы компанияға келген себебім, менің бұған себепкер болған менің мына Сапаргүл қайын сіңілім. Сол қайын сіңілім маған әкеліп берген бір ай бұрын. Оны ішпей, онша не қылмағанмын. Февраль айында бастап іштім, бірақ асқазаным деген өлтірген алдын врачтар айтқан, язваға айналады мына асқазаныңызды, күтіңіз деген еді. Содан кейін сол іштім осы шайды. Неған екен, бір апта іштім, бір аптадан кейін сол шлангы жұттым. Барғанмен врач маған айтты: «Сізде ешқандай ештеңе жоқ, сізді баланыкіндей тап таза шлак, шлак та жоқ», – деді. Бір аптада шайдың күшті таза шыққан. Иә, шайдың несі, құдіреті, несіне сенгенім. Қазір көңіл күйім жақсы. Бұрын еңсем түсіп, жылап, андай болып жүретін. Қазір көңілім күйім жақсы. Асқазаныңыз ауырмайды. Дәріменен уыста уыста дәрі ішіп, дәрімен жүретін тұғынмын. Ол дәрілердің бәрін қойдым. Қазір тек осы шайды ішіп жатырмын. Қазірше тек осы шай маған көмектесіп жатқан. Молодец, Алла шипасын берсін, Ол жақсы. мен айтқан Күшті, несі. күшті.